Сәлем достар, сіздермен бірге бәрі бар арнасы. Бүгін біз Ибрахим пайғамбардың өмірі жайлы екінші бөлімін айтатын боламыз. Ибрахим алейхиссалам сөзінде тұрып, әкесі көз жұмғанша иманға келер деп үміттеніп дұға етумен жүрді. Бірақ әкесі Азар өлгенше пұт жасап, сол өзі жасаған пұттарға табынып, солар үшін жанын құрбан етуге қашанда әзір еді. Ол өлген кезде Хақ тағалаға Ибрахим пайғамбарға оның кәпір күйінде кеткенін айтады. Осы сәттен соң Рахым пайғамбар әкесі үшін кешірім тілеуді, дұға етуді тоқтатты. Бұл жайында Тәубе сүресінде Алла тағала Ибрахимнің әкесі үшін жарылқау тілеуі оған берген бір уәдесінен аттап кете алмағандығынан ғана еді. Оған өз әкесінің Алланың дұшпаны екені белгілі болған кезде ол дереу одан безді. Расында Ибрахим қажырлы әрі жұмсақ мінезді еді, дейді. Кейбір философтардың ойынша, адам Алла тағаланың жер сахнасындағы ойыншық қуыршақтары. Жалыққан кезде бір қабірге лақтырып тастайды. Бұл осы пікірге ұқсас. Алайда адамның қуыршақ болмауының бірден бір дәлелі оның ақылы мен еркінде жатыр. Адам өз еркі арқылы жамандыққа да, жақсылыққа да бұрыла алады. Тіпті кәпірлердің жаратушы Алла тағалаға қарсы шығып, тіл тигізіп, оны жоққа шығаруының өзі пенденің қуыршақ емес, өз қалауынша әрекет ете алатындығын, кеудесінде жаны, басында миы бар жаратылыс екендігін айқын дәлелі. Міне, Ибрахим алейхиссалам де иманға келсін деп әкесіне көп жыл дұға еткенмен, Азар өз ықтиярымен иманға келуді қаламаған соң, Хақ тағала оған зәредей мейірімін төкпеді. Пайғамбарымыздың бір хадисінде қиямет күні Ибрахим әкесі Азармен кездеседі. Азардың жүзі қап-қара, үсті басы шаң тозаңнан көрінбей тұрады. Ибрахим алейхиссалам әкесіне: "Мен сізге дүниеде маған қарсы шықпаңыз, менің жүрген жолыммен жүріңіз, сізге тура жолды көрсетейін деген жоқ пе едім", дейді. Азар баласының айтқанын істемегеніне қатты өкініп, "Бүгін саған әсте қарсы шықпаймын" деп жауап береді. Осы кезде Ибрахим: "Я Раббым, сен маған адамдар қайта тірілетін күнге дейін сені қор етпеймін деп уәде еттің ғой. Енді мына әкемнің халіне қара, мен үшін бұдан артық қорлық бар ма" деп қолын жайып жалбарынады. Алла тағала: "Ибрахим, мен жаннатымды кәпірлерге харам еттім. Әкең кәпір болып өлді. Сен оның кесірінен өзіңді қор санама. Ибрахим, анау екі аяғының астындағы не нәрсе?" дейді. Ибрахим аяғының астына үңіледі. Қан қорқау қасқырды көреді. Хақ тағала Азарды кәпірлігі үшін осындай кейіпке айналдырып жібереді. Ибрахим әкесінің мына жан түршігерлік халін көріп қатты күйзеледі. Азар сол сәтте тозаққа тасталады. "Менің Раббым мынау ма?" Ибрахим пайғамбар пұттарға табынудың бұрыстығын түсіндіріп, елін таухидке шақыра бастайды. Елі жұлдыздарға табынатын. Ибрахим алейхиссалам небір қисынды дәлелдер келтіріп, пұттардың тәңір бола алмайтындығын түсіндіреді. Бірде тіпті мынандай оқиға орын алды. Бұрын да сан мәрте айтып түсіндіре алмаған соң, Ибрахим алейхиссалам тың тәсілге жүгінді. Бірде елдің алдында дінді насихаттап тұрғанда түн болып аспаннан жұлдыз көрінгенді. Сол сәт ол көктегі жұлдызды көрсетіп: "Осы ма менің Раббым, бәрімізді жаратты деп жүргендерің мына жұлдыз ба?" деп елге сауал тастады. Насихатын ат үсті тыңдап тұрған халық оның бұл сөзіне елең етіп құлақ түре қалды. Олар "Менің Раббым мынау ма" деген сөзді естігенде Ибрахим алейхиссалам халықтың сенімін қабылдады екен деп ойлап қалды. Шамасы ол осы кезде дүйім жұртқа жалпы жұлдыздардың жаратылысы, жарығы, түнде адасқан жан соған қарап жол табатынын айтып, жалпы оның жаралу хикметі туралы сөз қозғаса керек. Оның жаратылғандығына назар аудартса да, соңғы сөзін өз көздерімен көрсін деп кейінге сақтады. Халық үйлеріне тарқады. Таң сәріде олар ерте оянып, ісіне кірісе бастағанда, әлгі жарқырап көрінген жұлдыздың жарығы бірте-бірте азайып, көз алдарында ғайып бола бастады. Сол сәтте Ибрахим алейхиссалам дауыстап: "Уа халқым, түнде мына жұлдыз аспанда жарқырап тұрғанда, мен сендерге менің құдайым мынау ма деп сұрадым. Сонда сендер бәріміздің құдайымыз осы деп жамырасып едіңдер ғой. Ендеше құдайларың қайда кетті? Неге ол түнде ғана көрініп, күндіз жоғалып кетеді? Көзден таса болып жоғалатындар қайтып құдай бола алмақ? Мен әсте көзден ғайып болатындарды жақсы көрмеймін" деп түндегі әңгімесінің астарын баяндайды. Халық түнде жұлдыздың жаратылғандығына назар аудартып, жаратылған нәрсенің сөзсіз бір жаратушысы болатындығын насихат еткендігін енді аңғарды. Ибрахим жұлдызды көрсеткен түні аспанда ай жоқ болатын. Ол әдейі ескі айдың жоғалып,
жаңа ай әлі туылмаған түнде жұлдызға назар аудартқан еді. Осыдан соң жаңа айда туып, күн өткен сайын толса бастады. Шамасы Ибрахим оларға көрсету үшін айдың 14-ші, 15-ші күндерін күтсе керек. Өйткені аяттағы толған ай осы күндерде толып, кемеліне келеді. Ендеше сол күткен күнде келіп, аяқталар мезгіл жеткенде күн көкжиекке батты. Көп ұзамай аспанды қара шәлідей торлаған қараңғылық көкжиекті де бүркеп алды. Осы кезде көкте толған ай сүттей жарқырап, жер бетіне нұрын шашты. Сол түні аспан әлемінде бір шөкім бұлт та жоқ еді. Ибрахим жиналған халық алдында айды нұсқап, әлде сендер айтып жүрген менің жаратушым осы ма? Осы ғой шамасы, солай ма деп айқай салды. Халық тағы да жиналып сөзіне құлақ түрді. Ол шамасы айдың жұлдыздан әлде қайда үлкендігін, сол себепті жер бетіне жұлдыздарға қарағанда жарығы да көбірек түсетіндігін айтып, оның да жаратылыс хикметіне назар аудартса керек. Бірақ халық оның бұл сөзін әрине Құдайымыз туралы жақсы сөз айтып жатыр деп ұққандай болды. Ертеңгісін оянып, іске кіріскен шақта Ибрахимнің айқай салған дауысы тағы да таң ауаны тіліп түскендей болды. Ибрахим алейхиссалам халыққа қарап: «Уа халайық, қайда әлгі түнде жер бетіне нұр шашқаны үшін Құдайымыз деп тәңір санаған толған айларың? Жаңа ғана көз алдымда алдымен жарығы әлсіреп, артынша өзі де бұлдырап көрініп тұрды да, мүлдем ізім қайым жоғалып кетті ғой. Ол Құдай болса неге жоғалады? Кілең жоғалғыштар қалай ғана Құдай бола алады? Осыған бір сәт ой жүгіртіп көрдіңдер ме? Бір жаратқанның өзі сақтасын. Егер де сол Раббым маған тура жолды көрсетіп, жүрегіме иман ұялатпағанда, мен де сөзсіз адасып, шіркке ұрынар едім» деп насихатын тамамдады. Осыдан кейін көп замай күн шықты. Күн шығысымен көк аспандағы күллі жұлдыз да, ай да түгелдей көзден ғайып болды. Жер бетіне жарқырап, күн шұғыласын шашты. Осы кезде Ибрахим пайғамбар тағы да дауыстап: «Уа халайық, әлде менің Раббым осы ма? Бұл әлгілердің бәрінен де үлкен ғой. Жарығы көз ұялтады. Бірақ қайдам? Бұл да әлгілердің соңына түсіп, жоғалып кетіп жүрмесе» деді. Күн түс әлетінде тас төбеде тұрып алды да, көп замай батысқа қарай асығып бара жатты. Ақырында жарығы азайып, қызарып барып батты. Іле жер бетін меңіреу қараңғылық тұмшалады. Осы кезде Ибрахим алейхиссалам: «Уа халқым, қайда әлгі барлық құдайлардан үстем күн құдайларың? Әлгінде тас төбеге шығып, жарығын шашып тұрып еді. Ол да батысқа құлап, ғайып болып, жоғалатындардың артынан кетті ғой. Жоқ, халқым, сендер өз-өздеріңді босқалдамаңдар. Олардың бәрі Құдай емес. Қайта жер бетіндегі жанды жансыз секілді сендерге Хақ тағаладан берілген қызметшілерің. Олар күнде бір көрініп, бір жоғалу арқылы өздерінің әсте жоғалмайтын бір жаратушысынан хабар беруде. Өйткені жоғалған нәрсенің қайта пайда болуы, оны қайта бар етіп жарыққа шығарған жалғыз Құдайдың бар екендігіне бұлтартпас дәлел. Ендеше тәубаға келіңдер. Уа халқым, мен сендердің Раббыма серік қосқан барлық істеріңнен де, пұттарыңнан да, ойларыңнан да аулақпын. Мен әсте Раббыма ортақ қоспаймын. Мен ханиф тәухидшіл болып, жүзімді көк пен жердің һәм олардың ортасындағы барлық нәрсені жаратқан Хақ тағалаға бұрдым» дейді. Осылайша Хазіреті Ибрахим елінің көктегі тәңірлерінің түкке тұрғысыз екендігін дәлелдеп, олардың әсте Құдай бола алмайтындығын айқындап, кемшіліктерін беттеріне басты. Елі оның айтқан осынау ащы шындығына қарсы уәж айта алмай, бастарын салбыратқанмен, оның дінін қабылдамай, естімеген, білмеген адамдарша ескі әдеттерін жалғастыра берді. Ибрахим пайғамбар осыдан кейін халықтың Құдай деп санаған мүсіндері мен пұттарының шыбынның қанаты құрлы құны жоқ, мүлдем қауқарсыз екенін айтып, елін тәухид дінге шақырды. Ол бірде пұттардың басына жиналып, оларға табынып жатқан халықтың қасына келіп: «Мына жансыз пұттарды өздерің жасап алып, неге сонша бас ұрып табынасыңдар? Табынғандарыңмен қоймай, зәлилеп одан жақсылық тілейсіңдер. Жерге түсіп кетіп шағылып қалса, Құдайымыз шағылып қалды деп жылайсыңдар. Олар бар жоғы санадан жұрдай тас пен ағаштардың бөлшектері ғана ғой. Бастарыңа бір іс түскенде осыларға келіп жалбарынасыңдар. Сонда солар сендердің дауыстарыңды ести ала ма? Қалайша жансыз заттарды, көк пен жерді жаратқан ұлы жаратушымен теңестіре аласыңдар?» деп сұрайды. Сонда олар: «Бұларда сен айтқан ерекшеліктердің ешбірі жоқ. Бірақ ата-бабаларымыз неше ұрпақтан бері осы тас мүсіндерге табынып келген. Ендеше ата-бабаларымыздың жолын қалайша ұмытамыз? Олар осыларды құрметтеп, кие тұтқанына қарағанда біз білмейтін бір тылсым сыр немесе қасиеттің болғаны сөзсіз». Хазіреті пайғамбар олардың бұл жауаптарын естіп, көңілі құлазып,
жүрегі сыздады. Сол себепті шыдай алмай халыққа дауыстап, Алла тағаланың атымен ант етейін, сендер де ата-бабаларың да қатты қателескенсіңдер. Өйткені жаратқанға жаралғанды теліп, оларға құлшылық еткендерге үлкен азап дайын тұр. Бәрің де жолдан тайып, күпірліктің құзына құлағансыңдар дейді. Одан кейін тәухидке шақырып, Алла тағалаға құлшылық қылыңдар да, содан ғана қорқыңдар. Егер білсеңдер осылай істегендерің сендерге әлде қайда пайдалы. Алладан өзге табынғандарың сендерге ризық бере алмайды. Оған құлшылық қылыңдар да шүкіршілік етіңдер. Күндердің бір күні сөзсіз сол жаққа қайтарыласыңдар. Егер сендер өтіріксіп сенбесеңдер, обалдарың өздеріңе ғана. Расында сендерден бұрынғы елдер де сенбеген. Пайғамбардың міндеті Алланың аманатын орындап, ақиқатты елге жеткізу ғана дейді. Елі оған жауап қайтарып: «Ей Ибрахим, сен қашанға дейін осылай елде жоқ жаңалықты шығарып, біздің басымызды айналдыра бересің? Әлде де біз саған жанымыз ашып, түзелуге шақырып отырмыз. Отпен ойнама, отпен ойнасаң қолың күйеді, пұтпен ойнасаң тәтті ғұмырың күйеді. Аңдамай сөйлеген ауырмай өледі деген, өз басыңа өзің пәле тілеме. Бір күні мына тәңірлеріміздің киесі ұрып, қаһарына ұшырайтын болсаң, ешқайсымыз сені құтқара алмаймыз», деп ескерту жасап қорқытқан болды. Хақ пайғамбар соқыр мылқау танымас тірі жанды дегендей, мына пұттардың қолынан бір нәрсе келеді деп ойлайсыңдар ма? Маған бір пәле келетін болса, Раббымнан ғана келеді. Өйткені маған пәле, науқас жіберіп, одан соң айықтыратын сол Раббым ғана. Сендер ап-айқын ақиқатты көре тұрып, одан көпе көрнеу, теріс айналудан қорықпағанда, сасық қиялдарың ойлап тапқан мына пұттарыңнан мен қорқуым керек пе? деп уәж айтады. Осыдан соң халық жаңа бір әдіске көшіп, Хазіреті Ибрахимді келемеждей бастады. Олар: «Уа Ибрахим, сенің әкелген ақиқатың хақ па? Әлде бізді ойыншық қылып келемеждеп жүрсің бе? Мұндай батылдық сенің бойыңда қашаннан бері пайда болған? Соншама кіміңе сеніп жүрсің?» деп қытығына тиеді. Хақ пайғамбар: «Жоқ, бұл ойларың дұрыс емес. Мен сендермен ойын ойнауға келген жоқпын. Өйткені иман мәселесінде айла, ойынға орын жоқ. Мен өзіме толық сенімдімін. Мына жансыз пұттарыңның сендерге әсте бақыт әкеле алмайтындығын, олардың тәңір де бола алмайтындығын қисынды дәлелмен айтып отырмын. Раббыларың көктер мен жердің Раббысы, солардың барлығын өзі жаратты. Ол жаратқан нәрсесіне өзінің қалағанын жасайды. Оның теңі де, серігі де болуы мүмкін емес» дейді. Хақ пайғамбардың сөздеріне айтарға уәж таппай, мысы басылса да, халқы оның дініне мойынсұнғысы келмейді. Түк болмағандай баяғыша күн кешті. Ибрахим алейхиссалам осыдан кейін бол тартпайтын дәлелдермен пұттарының қауқарсыздығына олардың көзін жеткізбек болып жаңа жоспар құрды. Жалғасы бар. Жалғасын келесі 3-ші бөлімінде айтатын боламыз. Осымен видеомызды аяқтаймыз. Арнаға жазылмаған болсаңыздар, подписация батырмасын басып, жанындағы қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Видеоға барынша лайк басып, комментария қалдырыңыздар. Келесі кездескенше, YouTube'тың қызығын бөліскенше достар.